Бұл аптада елімізде сыбайлас жемқорлыққа қатысты 60 қылмыстық іс тіркелді. 4 лауазымды қызметкер қылмысқа барды деп күдіктелуде. Мәселен, Батыс Қазақстан облысында энергетика және коммуналдық шаруашылық басқармасы басшысының орынбасарына мемлекет пен өз қалтасын шатастырып алған деген айып тағылып отыр. Ол жарылыстан зардап шеккен арыстағы үйлерді жөндеуге бөлінген 50 миллион теңгені қалтасына басқан деген күдікке ілінді. Которые в период с августа по декабрь 2019 года в группе лиц с подрядной организацией совершили хищение бюджетных средств в особо крупном размере в сумме свыше 50 миллионов тенге, выделенных на текущий ремонт 46 жилых домов на восстановление последствий чрезвычайной ситуации в городе Арыс, Туркестанской области. Бармақ басты, көз қысты әрекеттен Түркістан облысының да шенділері адай емес екен. Бұған дейін жемқорлыққа жол берді деген айыппен облыстың мәдениет басқарма басшысы ұсталған еді. Ауызбастырық ретінде берілген 700 мың теңгені ол қызметкері арқылы алған. Енді оның екеуі де 7 жыл уақытын түрмеде өткізбек. 27 июля текущего года приговором суда города Туркестан к 7 годам лишения свободы каждый осужденный. Руководитель управления культуры Туркестанской области Исабек и руководитель отдела данного управления Абдулаева. Исабек подозревался в получении взятки в сумме 700 тысяч тенге при посредничестве Абдулаевой за назначение на руководящую должность в ГККП областной историко-краеведческий музей Туркестанской области. Түркістан облысындағы жылы креслада қызмет атқарып келген тағы бір шенеунікке сот үкімі шықты. Ол келес ауданы Жамбыл ауылдық округының бұрынғы әкімі. Экс-әкім нұрлы жер бағдарламасын майшелпекке айналдырған үшін айыпты деп танылып, мемлекетке 12 миллион теңге төлейтін болды.